Кешар құрметті көрермендер, күн жұма тікелей эфирде көзбе-көз хабары. Биыл өткен жылмен салыстырғанда туберкулез ауруына шалдыққандар саны біршама төмендеді. Дегенмен тұрғындар арасында осы дерттен сақтанудың жолдарын насихаттап, осы бағытта жасалып жатқан жұмыстармен таныстыру бағытында осы тақырыпты көтеріп отырмыз. Студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Алмабек Бисен, облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысының орынбасары. Майя Шарипова, облыстық санаторлық мектеп-интернатының директоры. Қуат Титанов, облыстық туберкулезге қарсы диспансердің директоры. Студиямызға қош келдіңіздер. Құрметті көрермендер, біздің хабарымыз тікелей эфирде. Байланыс телефонымыз 30-34-50. Осы тақырыпқа байланысты сұрақтарыңыз болса, телефон шалыңыздар. Алғашқы сұрақты денсаулық сақтау басқармасының өкілі Алмабек Қонарбайұлы сізге қойғым келіп отыр. Айтыңызшы, облыста қанша адам туберкулез ауруымен сырқаттанады? Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Біздің облысымызда туберкулез ауруының таралу көрсеткіші жылдан жылға төмендеп келе жатыр. Мысалға алатын болсақ, 1999-2000 жылдары 100 000 адамға шаққанда 243 болатын болса көрсеткішіміз, бүгінгі күнде жылдың қорытындысымен 70-80-нің айналасында ғана, яғни 3 еседен артық төмендеп отыр. Осы аурудан өлім-жітім көрсеткіші ол жылдары 43-45-тің айналасында болатын болса, қазір 4-5-тің айналасы, 10 есеге дейін түсіп отыр да. Дегенмен де әлде болса туберкулез көрсеткішіміз жоғары деп есептейміз. Осы 10 айдың көрсеткішін айтатын болсақ, өткен жылы 10 айда бізде 360 адам ауырған болса, биылғы жылғы 10 айда 339 адам ауырып отыр туберкулез ауруымен шалдыққан адамдар. Оның орташа көрсеткіші қазіргі кезде 57.1, мысалы орташа республикалық көрсеткіш 56. Сон деңгейіміз республиканың деңгейімен бірдей болып отыр. Өлім жітім көрсеткіші осы 10 айдың қорытындысымен 3.7 болып отыр бүгінгі күнде, 100 000 адамға шаққанда. Өткен жылмен салыстырғанда 18%-дай төмендеу бар. Дегенмен бұл аурумен әлде болса, біз аурудың көрсеткіші жоғарыда, мына балалар арасында да тіркеліп отыр. Өткен жылы осы мезгілде 30 бала ауырған болса, биылғы жылға 28 бала ауырып отыр. 2 балаға төмендеу бар, дегенмен де бұл әлде де болса жоғары деңгейде. Осыған байланысты қалай күресіп жатырсыздар енді? Күресіп жатырған енді көптеген жұмыстар жасалып жатыр облыс көлемінде алатын болсақ. Биылғы жылдың өзінде облыстық әкімшіліктен мына туберкулездің балалар бөліміне күрделі жөндеу жасау үшін 105 миллион ақша бөлінді. Оның ішіндегі ауа тазартқышын дұрыс жүйесін жолға қою үшін оған 24 миллион ақша бөлінді. Оның айналасында қоршауын жөндеу үшін 16 миллиондай ақша бөлініп, соның жұмыстарының бәрі жүргізіліп, қазіргі күнде осы бұйырса алдымыздағы аптада бітіріп, жаңа күрделі жөндеуден өткен ауруға өтейін деп отыр балалар. Сонан да басқа енді көптеген жұмыстар бөлініп жатыр. Дәрі-дәрмекпен 100% қамтамасыз етіп отыр туберкулез ауруларының бәрін. Оның бәрі тегін көлемде жүргізіліп отыр. Енді бір мәселе, мына көптен бері шешілмей келе жатқан біздің облысымызда, Қазақстанның барлық облыстарында негізі бар болатын, мына мектеп жасындағы балалардың осы ауруды болдырмау мақсатында оларды бір санаторияға жатқызып, оларға жақсы тамақтану мәселесін шешіп, сосын барып сол жерде жақсы условия создавать етіп, сосын кейін сол жерде химия-профилактика. Мына жылма-жыл балаларға бір жастан бастап 14 жасқа дейін балалардың бәріне манту сынамасы қойылады. Туберкулез денесінде бар ма, жоқ па соны анықтау үшін. Соны анықтап, инфицированный алған балаларды біз 6 айға профилактикалық ем беруіміз керек, алдын алу жөнінде. Сол үшін жаңағыдай санаторлық интернат ашылды. Оған қаржы 2 миллиардтай, 1 900 000 000-дай ақша бөлініп, салып жақсы 300 балаға арналған салынған. Құрықта. Бүгінгі күнде соған қазіргінде 83 бала келіп отыр, әрбір аудандардан, қалалардан, бірақ орыны толмай отыр 300 баланың. Әкелуі нашар. Осы проблема бар. Бұл санаторлық мектеп-интернат туралы тереңірек айтатын боламыз. Бүгінгі хабарымызда бір алғашқы көрерменіміз байланыста тұр екен. Сұрағын тыңдасақ. Алло, сәлематсыз ба? Сәлематсыз ба? Мені
Туп больницасынын кызматкерлерине көп-көп рахметимди айткым келет. Сонун ичинде Мырзагалиев, Руслан Захаровичке өтө жакшы кызматкерлер, адамдарды өтө жакшы карайды. Ал башка жагынан келсек, биринчи емхана 7-ші шағын аудандағы. Оған емделуге или врачқа қаралуға барса, өмір бір очередь бітпейді, және врачтарға барғанда кілең жазу да жазу, қабақтарына қар жауып отырады, соны бір қарап қойсаңыздар. Рахмет. Иә, бұны бір ұсынысы немесе алғысы деп қабылдаймыз ғой. Енді очередь болады ғой біздің бірінші емханада қалалық күрделі жөндеу жұмыс жүргізіліп жатыр. Қазіргі кезде бітіп қалды. Соған байланысты енді бөлмелер кішкене жаппай біз соның ішінде жүргізіп жатырмыз. Соған байланысты бір бөлмелер ығыстырып сөйтіп жасап жатырмыз ғой. Және ол емхана тонау совет үкіметінің кезінде біздің ол кезде халықтың саны қалада азғантай 100 мыңға жетпейтін халық кезге есептелген. Қазіргі кезде халықтың саны 2 еседен жоғары өсіп кетті де, енді емхана салу мәселесін біз қойып жатырмыз. Қазіргі күнде 500 адамға тәулігіне ауысымына 500 адамға қатысатын емхана салу біздің жоспарымызда бар. Жаңағы государственный частный партнерство арқылы салуға деп планымызда бар. Осы Ақтауда. Ол алдағы уақытта сол салынса, жаңағыдай очередьтер болмайды. Қуат Үсенұлы, сіз айтыңызшы, облыстық диспансерде өзіңіз басқарып отырған қанша науқас жатыр, қандай емдер жүргізіледі, қаншалықты нәтижелі ол ем? Енді біріншіден айтып кететін, бала жасөспірімдер бөлімі бар, ол бізде 50 орындық қазіргі таңда. Сол жерде қазір жаңа айтып кеткендей, бізде орташа 30-40 бала шамасы жатады жылда, солар ем алады. Енді ең айтып кететін зат, бұл жерде ем ұзақ емделеді бізде. Ең кемінде 6 ай емнен 3 жылға дейін. Сондықтан осы балдар ауырмасын деп, жаңа айтқандай, солар ауырмаса жол интернатқа жіберу керек деген. Жаңағы айтқан санаторлық мектеп-интернатқа жіберген дұрыс. Иә. Бұл ауырса 6 айдан 3 жылға дейін емделуге, ол балдарды біз шығармаймыз еш жайда бармайды. Сол 3 жылға дейін біздің бөлімшемізде жатып емделеді. Қандай қиын. Оның үстіне де бірталай жаңағы туберкулезге қарсы дәрілерімізді береміз. Сондықтан осы ең жақсы, жаңағы айтқандай, ауырып ем дегенше ауырмай жол іздеген дұрыс. Оның жолы міне алдын ала осы школ интернат салған дұрыс. Олай болса, көрермендеріміздің де назарына осы мектеп интернатымыз туралы әзірленген бейнесюжетті ұсынайық. Назарларыңызды аударыңыз. ...2014 жылдың қыркүйек айынан бастап, құрықта облыстық санаторлық мектеп интернат өз жұмысын бастады. 300 балаға арналған зәулім ғимарат бұрын отбасында құрт ауруына шалдыққан жандардың балаларына арналған. Бірақ бұл науқас балалар оқитын орын деген сөз емес. Мұндағы өрендер дені сау балғындар. Бұл мектеп интернатта балаларға білім берумен қатар қатерлі дерттің алдын алу жұмыстары жүргізіледі. Облыстық санаторлық мектеп интернат 42 айынан бастап жұмысын бастадым. Бүгінгі күнде 145 бала жатып оқиды. Мектеп-интернат 300 балаға арналған. Мектепке дейінгі балаларға 75 орындық балабақшамыз бар. Интернат барлық заманауи талаптарға сай жабдықталған. Оқу кешені, жатақхана кешені, қажет десеңіз, спорт залы мен жасыл алаңы және үлкен бассейн орналасқан. 9 сыныптық оқу үрдісінде білім беретін мектеп сыныптары толықтай жарақталған. Іші жап-жарық, мұнтаздай таза. Демек, ұстаздарға қызмет үшін, балғындарға оқу үшін барлық жағдай жасалған. Компьютерлік сыныпта оқушылар жаңа заман технологияларын қолданса, 18 мыңнан астам қоры бар кітапхана оқушылардың ең сүйікті орны. Біздің өзіміздің тәрбиешілеріміз де бар. Және мектеп кезінде өзіміздің сынып жетекшіміз және де пән мұғалімдері де өте жақсы тәрбие береді. Сабақтары да түсінікті болып түсіндіреді.
Ал өнерлі өрендерге 180 адамдық акт залы бірнеше музыкалық аппараттарымен сыйға тартылған. Сенбі, жексенбі күндері осы залдан оқушылар кино көре алады. Сонымен қатар әдебиет, би үйірмелері жұмыс жасайды. Облыстық санитарлық мектеп-интернатта 6 реттік тамақтандыру режимі жолға қойылған. Бұл жерге өз балаларын берген ата-аналардың алғысы шексіз. Осы облыстық санитариялық интернат мектебіне сентябрь айынан бастап 3 баламды алып келдім. 3 баламның жағдайлары, денсаулығы жақсы болу үшін, осылардың білімін арттыру үшін бәрі жағдайлары жақсы. Мұғалімдері оқытқандарына бәрі көңілім толады. Бұл құрықта орналасқан облыстық санаторлық мектеп-интернат. Оқу сауықтыру орны облыс балаларын қамтуға әлі де қауқарлы. Майя Маратқызы, сауықтыру мектеп-интернатының жағдайы расында да осылай ма? Балалар туралы айтсаңыз. Рас осында бүгінгі таңда 83 оқушымыз бар. Мектепке дейінгі 4 тобымыз бар, 64 бала. Енді мұғалімдер бала бақша. Бала бақша иә. 4 тобымыз бар, 75 балаға арналған. Енді мұғалімдер бізде 100%. Бұл қай ауданнан, қай ауылдың балалары мұнда жатып оқып? Бізге келген балалар Ақтаудың қаласынан, балалар Құрықтан, Жетібайдан, Мұнайлы ауданынан, Жаңаөзеннен бар балалар. Маңғыстау ауданы. Тек қана Бенеу ауданынан бала келген жоқ. Барлық басқа ауылдан бар балалар. Қанша күн жатады бұл жерде? 5 күн жатып, үйіне қайтады деген қалай ол? 6 күн жатады, демалыс күн үйге барады. Дәрі ішетін балалар үйге жібермейміз. Сол мектеп интернатта қалады, каникулдарға да бармайды. Дәрі ішетін балалар деп айтып кеттіңіз, нақтырақ айттыңыз бұл жерде, бұл интернатқа қандай балалар келіп орналаса алады? Бұл қандай балатынды енді мектеп интернат жетпейді, оның дәрігерлер шешеді қандай не баратын. Себебі біздер дәрігерлер ол жерге жолдаманы біздер береміз. Енді айтып өткенде ол жерде бірталай топқа бөлініп жіберіледі. Бірінші мына балдар манту сынағы өткізіледі барлық балдарға, жаңа айтып өтті ғой Қонарбаев. Сол сынақтан өткенде мына оң болады, оларға медицинский тіл айтқанда вираж, гиперергия дейді. Сол балдарға келешекте ауырмастық үшін біз алдын алу жұмыстарын жүргіз. Ол химиопрофилактик деп айтылады. Ол балдар орташа 6 айға барады. Ал енді екінші топ балдар, бұлар үйінде жаңа туберкулез ауырған адамдар бар. Олар орташа енді 8 айдан 3 жылға дейін сол жерге құқылы барлыққа. Біздер сол жолдамада көрсетіп жүреміз. Мына бала 6 айға барады, мына бала 1 жылға барады. Біздің шешімімен сонда. Ол шешімді енді тағы біздің сол жерде отырған дәрігер бар, сол интернет. Сол мен тіге тығыз байланысты отырамыз. Сол жерде сосын 3 ай қалама, 6 ай қалама аржа шешіп береміз. Жаңа емдеу сауықтыру жұмыстары қалай жүріп жатқанына қара, 6 айдан кейін тағы өздеріміз қараймыз. Егер қалатын болса шешеміз. Сол. Бұл дәрігерлердің анықтауы бойынша биыл қазіргі күнде күні бүгінге ол интернатқа бару керек балалардың саны 1036 бала. Жаңа айтып кеттік, бүгінгі күнде 83 бала қатысып отыр мына интернатқа. 300 орнымыз бар. Қазіргі күнде 200-дің үстінде орын бос тұр. Енді соны аудандарға бөлетін болсақ, мысалға бүгінгі күнде мына 1000 баланың 149 Бейнеу ауданынан келу керек еді, содан бірде бір бала келіп отырған жоқ. Қарақия ауданының өзі енді сол сөздерде орналасқан ғой, 120 бала қатысу керек еді, бүгінгі күнде 48 бала қатысып отыр Қарақия ауданының өзі. Маңғыстау ауданынан 34 бала жіберілу керек еді, бірақ бала келіп отыр бүгінгі күнде. Мұнайлы ауданынан 202 бала келу керек еді, 15 бала келіп отыр бүгінгі күнде. Түпқараған ауданынан 96 бала келу керек еді, 4 бала келіп отыр. Жаңаөзеннен 241 бала келуге қажетті, одан 2 бала келіп отыр бар болған бүгінгі күнде. Не себепті бұл? Ақтау қаласынан 194 баладан 13-і келіп отыр. Енді бұл жерде басты себебі мынау жаңадан ашылып отырған, кеше ғана сентябрьде іске қосылды. Содан бері қарай азғантай уақыт, әлі ата-аналар бұның көпшілігі кейбіреулері білмеуі мүмкін, кейбіреулеріне
bizim жергілікті жердегі дәрігерлеріміз я болмаса мына білім саласында жұмыс жасайтын қызметкерлеріміз дұрыс жеткізбей отырған болуы мүмкін. Кейбір адамдар туберкулез деген сөзді естісе, содан қорқып балам жұқтырып қалады бір деме деген ойда болуы мүмкін. Сондықтан біз оның бәріне осын түсіндіріп отырғанымыз осы. Бұл жерде туберкулезбен ауру жоқ. Бәрі сау балдар барады. Тек қана денесінде инфицирование бар. Ана адам осы ауа арқылы тарайтын ауру ғой бұл бізге. Сол осындай күнделікті жүргенде ауа арқылы шыққанда адамның денесіне туберкулез ауруы микробы енетті, бірақ ол ауру тоғызбайды. Ол ауру тоғызу мүмкін, любой момент ол бала әлсіреген жақтайды. Гриппен ауырғанда. Тағы басқа иммунный системасы әлсіреген кезде ол өзінің күшіне еніп, ана балада ауру тоғызу мүмкін. Сондықтан жаңағы денесінде тұрған микробты біз осы бастан тезірек басып тастайық, өлтіріп ана күшіне енбей кету үшін деп, соған 6 айға жаңағыдай химиопрофилактика дәрі береміз сол жерде. Ол ары қарай содан кейін сол ауруға қарсы тұратын иммунитет пайда болады. Сол үшін жасап жатырмыз. Сол біз қазір кеше осы сұрақпен біздің денсаулық сақтау басқармасында барлық білім басқармалары аудан қалалық біздің денсаулық сақтау салаларының адамдары тұтынушылардың құқығын қорғау санэпидстанция мекемелерінің дәрігерлерімен осы талқыладық. Жергілікті әкімшіліктерге шығып кейбіреулерінің әкелуге жағдайы көтермейтін шығар, соларға да көмектес ұйымдастырып сөйтіп осы жаққа жеткізуге. Бүгінгі күнде сол мына 1000 баланың хотя бы 300 баласын жеткізсек, 6 айдан кейін қалғандарын ауыстырып емдеп отырамыз, үшірін өткізіп отырамыз деп сондай бағытта жасалып отырған нәрсе. Түсінікті. Тағы бір көрерменіміз кезекте тұр, тыңдап көрейік. Тыңдап тұрмын. Алло. Да-да. Айта беріңіз, сұрағыңыз бар ма? Алло, сәлеметсіздер ма? Мен 5 жасар балам береді, мұнайлы тұрғынымын. Менің сұрағым, мен 5 жасар баламды осы мектеп интернатқа орналастырайын деп едім, бірақ та балам дені сау. Өзім сменді жұмысты жасаймын, сол себепті осындай мектепте орналастырғым келеді, егер мүмкіндік болса. Иә. Сұрағым сол еді. Сізді сол интернатқа жолдады ма балаңызды? Жоқ, мектеп интернатқа болған жоқ, бірақ 2013-те біз мантуымыз қолында тыртығы болған, бірақ одан кейін жақсы деп берді, бірақ та енді өзім ары қарай мектеп интернатқа беріп сондай мектепке бергім келеді. Ата-ана өзі қызығушылық танытып жатыр, не дейсіздер? Енді 5 жасар бала ол мектеп интернатқа бара алмайды ғой, оның үшін балабақшасы бар. Сол ауданда өзінің жаңағы педиатр дәрігері болады. Сол мұнайлы ауданда жаңағы балабақшалар бар, дәл осы мектеп интернатта. Сол жерге жолдама алуға болады. Егер соған барса, ертең біздерге хабарласса, көрермен, біздер соған қалай жолымен балабақшада ол жерде де ұрғыласушы садиктер бар, сол жерге тапсыруға болады. Егер мұнайлыда орын жоқ болып жатса, біздер мына қалаға да жерлестіруге мүмкіншіліктеріміз бар. Біздің оның үшін хабарласу керек шығар. Енді жаңағы манту сынағын қарауымыз керек, қайтадан жаңағы комиссиямызға салуымыз керек. Ол енді химиопрофилактика алған болса, онда уже жібере алмайды жаңыз. Бірақ дегенмен енді қарау керек. Оның үшін енді оның құжаттары заттар. Енді айтатын бізге хабарласуға болады. Түсінікті. Тағы да көрерменіміздің сұрағын тыңдайық. Алло. Сәлематсыз ба? Саламатсыз ба? Сіздерге сұрақ қояйын деп едім. Қойыңыз. Мен учетта тұрған адаммын негізі. Учетқа алды мені 2 жылға. Сосын мен бір 3 айдай дәрі іштім. Сосын дәрі ішкеннен кейін маған қарсы нелер шықты. Побочный эффекттер ма, үстіме жара шығып кетті. Сосын мен дәріні тоқтатып тастадым. Мен үйде өзім ешқайда жұмысқа да бармай, үйде жаттым. 3 айдан кейін маған разрешение берді, анықтама берді, қоғамға ешқандай зияны жоқ, жұмысына бара берсін деп. Қазір жұмыста жүргеніме жыл жарым болды. Жыл жарым жұмысында жасап жүрмін. Бірақ не екені белгісіз, мен дәрі ішіп жүрген жоқпын. 2 ай сайын мені шақыртып, анализ алдыртады. Рентгенге түскізіп, жаңағы қан, моча деген сияқты анализдер алады. Анализ алады, қарайды да айтады, ешқандай не жоқ, өзгеріс жоқ, динамика сол күйінде жақсы деп қоя береді. Мен егер де дәрі ішпесем, қоғамға ешқандай зияным болмаса, мен неге 2 ай сайын барып рентгенге түсуім қажет?
Sana bilin diyordum. Rahmet. Yani sosun uçaktan kalay çıkalım ben. Ben ne için? Elbette try bir yaman da sonda. Ya, tındağınız kaç sizge cevap veriydi? Yani takırıptan surak degen men oğan... Cevap verip kütüge bulat. Cevap verip kütüyün. Bulday jağdaylar bolıp turadı. Dair işken gezinde dairini kütüre almaytın avukastır bulat. Yenide aytkanda jana 6 aydan 3 yılga deyim o. Bizde keminde 6 ay. Yani bu jürde 3 aydan geyin kütüre almağın mümkün dairlerdi. Sol sebepte bizleri yemdi toxtatman. Bırak yeni sol 3 aya dalganda adamın özünün jana immuniteti var jeke jüyesi. Solda kütüret bizim dairin asir. Naukas jaksı bolat. Degenmen bizler yemiz tolık bitirmedik. Sol sebepten kümendi olamız. Bu adam yendi jana kümendi topta turat. Sol sebepten şakırıp turatın sebebi sol. Ertin jana auruda askındırıp almadı. Yendi onu aytap ötkende men tüsünüğüm boyunca bu multitürü men aurgan bolu kerek. Onday naukaslar bizde 3 yılda esepte turat. 3 yılda, 3 yıl boyu. Sol 3 yıldan keyin nakty jana tuberkulozda katat. Sondan keyin biz esepten çıkarız. Yemden tolık bitirmeyen adam hesabında tur, o kavukta olup tur. Sol sebepten ağırıp kalmasın. Ağırsa da başka adamda jumu kavuk olgan son. Sonun için ay sayın şakırıp durgan sol sebep. 2 ay sayın şakırıp. 2 ay sayın şakırıp durgan. Жақсы түсінікті. Енді жаңағы санаторлық интернатқа келетін болсақ, мамандар жайында айтыңызшы. Сосын дәрі-дәрмекпен қамтылу жағы қалай? Тегін бе? Енді бізде мұғалімдер 100% деп айттым мен. Енді медициналық жағын айтсақ, бізде 11 медиктер бар. Ол бір фтизиатр, бір педиатрымыз бар, химизаторымыз бар, и 8 медбикелер. Медбекелер жұмыс дегенде бізде кезекпен медбекелер істейді. Түнмен күнімен. Балармен істейтін тәрбиешілер. Түске дейін мұғалімдер жұмыс істейді балармен. Түс қайта тәрбиешілер баларға қарайды. Балардың тамақтары, дәрілері бәрі тегін. 6 мезгіл тамағы береміз баларға. Балар былай айтқанда баларын менюсі ас мәзірі басқаша. Айтып кетіңіз қандай? Шұбат береміз біз. Күнде кисломолочный дейді, сүт береміз баларға. Сосын витаминизация дейді, ол витаминизациялы дегенде фруктылар нелер. Витаминге бай тағамдар. Бай тағамдар береміз. Профилактикалық жұмыстар өткізілеміз. Сосын мектеп жағын айтсақ, бізде компьютер залы бар, кабинеті бар, химия, физика кабинеттері бар, бассейніміз бар балаларға арналған, үйірмелер істейді, қол өнер шеберлер деген үйірме бар, би тобымыз бар біздің. Тоғыз құмалақ, шахмат деген сонда үйірмелері. Балалар өздері жазып, қандай үйірме керек деп соған қарап. Балалардың қалауына қарай. Факультатив нелер сабақтары бар. Сіз жаңа айттыңыз, басқа аудандардан келе алмау жағдайларына байланысты, сондайда ата-аналар бар шығар балаларын әкеле алмай отырған, соны ақылдастық дедіңіз жаңа сізді. Алдағы уақытта, мысалы, ата-ана баламды жатқызамын, ұнады маған, ұнайды деп келсе, қарастырасыздар ма сондай көмек көрсету? Ол жаңа айтып кетті, қуатсын үшін мысалға, әуел дәрігер қарап, диагнозын апреллят етіп, мына бала инфицированный бар көрек, вираж или жаңағы гиперергическая реакция дейтін бар. Солар болса, сонан кейін жолдама берет жергілікті білім басқармасына. Білім басқармасы сол балаларды топтастырып, жинақтап, мына қазіргі кезде бұрын басында жаңа келмеген бір себебі балалар қағаздарын алып әрбір атана мына облыстық білім басқармасына келіп сол жақтан оформление болатын болған. Біз оны шештік қазіргі кезде ол жақта емес сол ауданда мысалға Бейнеу ауданы болса Бейнеудің өзінен дәрігерлермен жаңағы білім басқармасы жерде бірігіп отырып сол жақтан шешіп списігін жібереді. Деп интернатқа сол список бойынша балаларды келу ұйымдастыру. Мысалы, кеше Бейнеуден сұрақ қойды, біз 8 бала дайындап едік. Пойызбен соны отырғызып жібереміз. Соны ары қарай Ақтаудан келіп түскеннен кейін 40-қа жету мәселесі қалай деп. Оны облыстық білім басқармасы
келетін уақытын, поездің, вагонның нөмірін бәрін айтса, сол жерден автобус пен күтіп алып, апар орналастыру мәселесін өзіміз шешеміз деп солай міндеттеріне алды. Осындай жолы оның неті, ол заране ұйымдастырылып отырады қазір. Бізге апта сайын облыстық туберкулез диспансері және облыстық білім басқармасы осы балалардың келуіне мониторинг жасап отыр. Апта сайын. Қанша бала келіп орналасты, қай жақтан келді деген. Манағы айтқан мына подлежащий балаларымыз бар ғой, бауырлар. Содан кім неге келмей жатыр деген. Кеше бәріне дәрігерлер мен біздің жаңа білім басқармасының саласында адамдарына тәртіп берілді. Барып аудандарда, жергілікті жерлерде осындай жиындар ұйымдастыру, ата-аналармен түсіндіру жұмыстарын жүргізу, барып ол жаңағыдай ауру балдар болмайды, ол жерде жаңағыдай условияларын бәрі жақсы екенін айтып, соған насихат жұмыстарын жүргізу жөнінде тәртіп берілген. Түсінікті. Тағы да көрерменіміз кезекте тұр, сұрағы бар екен, тыңдайық. Алло. Иә, сәлематсыз ба? Алло, сәлематсыз ба? Кеш жарық. Мен мұғалім едім. Мынандай мектеп-интернат біздің осы облыста мынау бірінші рет ашылып отыр ма? Иә, бірінші рет. Мектеп-интернат бірінші рет ашылып отыр. Осындай мектепке дейінгі балалардың жаңағы бала бақшалары бірнеше жерде бар. Біздің Ақтау қаласының өзінде екі бала бақша бар. Осындай балаларға арналған 23-ші бала бақша және 53-ші бала бақша, 13-ші микрорайон мен біреу 7-ші микрорайонда орналасқан. Сондай сияқты аудандық орталықтарда да осындай бала бақшалар бар. Мектеп интернат мектеп жасында балаларға осы бірінші рет ашылып отыр. Біз бәленбай жылдан бері бұны ұсыныс жасап келатырғанбыз, көтеріп келатырғанбыз. Соны енді көтеріліп осы шешіліп отырған мәселе. Иә, мана бір сөзіңіз айттыңыз, басқа да өңірлерде уже тәжірибеге енгізілген. Басқа өңірлерде осы бізге жылма-жыл хат келетін Денсаулық сақтау министрлігінен осы мектеп жасындағы балалардың интернаты Маңғыстау облысы мен Ақмола облысында ғана жоқ деген. Енді ол облыста да ашылыпты, біз де аштық. Енді қазір Қазақстанның барлық облыстарында ашылып десек болады. Ашылғанда бар деп. Бұл жерде қай сыныпқа дейін білім беріледі? 11-ші сыныпқа дейін балалар оқиды. Түсінікті. Мысалы, балалардың жаңағы математикаға ыңғайы бар деген сияқты, осы балалардың жалпы білім деңгейі қалай бағаланып, бақыланып отырады? Факультативні нелер, сабақтар бар бізде, математикадан, математика пәнінен де. Терендетілген сыныптар ашу. Терендетілген сыныптарды ашу, бізде жоспары отырмыз. Бала гимназияда оқыса, гимназический класта оқыса, бізде де ондай жоспары отырмыз, сондай сыныптарды ашуға. Толықтай балалар келсе, оқушылар, сондай гимназический сыныптарды ашамыз. Яғни бұл жерде жалпы білім беру мектептерінен айырмашылығы жоқ? Жоқ. Сосын мен айтатын... Бұның айырмашылығы жаңағы 6 мезгіл тамағында, жату орнында, жағдайдың жақсылығында ма? Иә, сосын мен айтатын ата-аналарға қорықпай балаларда келуге. Бізде ауру бала жоқ. Соны айтқым келеді. Қорықпай келуге балаларды. Сізге келген ата-аналар қандай сұрақтармен келеді? Бірінші сұрайды, неше төлейміз? Тамағына, оқу жөні қалай екен, соны сұрайды. Түнде балалармен кім қалады? Сол жиі қоятын сұрақтар. Түсінікті, жалпы енді жаңа айтып жатырмыз, облыста бұл туберкулез ауруымен ауыратындардың көрсеткіші өткен жылмен салыстырғанда едәуір азайды деп жатырмыз. Лайымда солай болсын, бұл жерде нағыз мамандарсыздар тұрғындарға осы дерттің алдын алу, ол ересек болсын, балалар болсын, не айтар едіңіздер? Ең бірінші, мысалға, әрбір адам өзінің денсаулығы үшін өзі жұмыстану керек. Жаңағы туберкулездің алғашқы белгілері жөтел, баяғыдан көк жөтел деп айтты, құрт ауру деп аталады. Жөтел, мына бір аптадан, екі аптадан артық жөтел тыйылмай жүрген адам дәрігерге қаралу керек. Қызуы көтерілсе, өзінің жаңағы бас ауырып, жаңағы денсаулығының енді сыр белдірген, бел ауырып, жаңағыдай әртүрлі
жерлери. Эң биринчиси жана признаки жөтөл ауруу, жөтөл коюлмаса дарыгерге каралып, дарыгер биздин баардык жерлерде, эмканаларда жанагы жөтөлдүн какырыгын зерттейтин микробиологиялык, бактериологиялык зертхана бар, булар аныктайт. Сонун катар кызмет жасайтын адамдар өздөрү жылына бир мезгил флюорографиялык текшерүүстөн өкпөсүн түшүрүп турса, сол алдын алуу жиберип алмай убактында эмделсе, туберкулез көрүнүп аныкталса, биз аны кулан таза эмдеп чыгара алабыз. Сосын мына ауырып эмди баштаган адамдар азыр туберкулездин мультирезистенттүү түрү деген бар. Ол ана көп дарыга көнбөйтүн түрү. Мисалга беретин обычный өзүнүн 2 дарысы бар, эрифемпицин, изонис. Соларды мисалга олар кабылдап баштайт да, иштемей, ичпей тастап кетет, эм алмай. 2-3 ай эмделгенден кийин жөтөлү басылат. Жанагы бар ден соолугу орнуна келген сыяктуу болот. Бирок ал ол ал таза жазылды деген эмес. Бирок көптөгөн аурулар сондай кезде дарын ичпей бирешип, бирешпей үйлөрүнө кашып кетип, эмканада, ауруканада эмделмей сүйтүп жүрөт. Солар созулмалуу түрүнө айлып кетти. Онан биз экинчи реттеги көптөгөн түрүнө каршы колдонатын оор дарылар берем. Жана Куасенш айтты, 2 жыл, 3 жыл эмдөөгө туура керек болот аларды. Вот солар сону убактында алуу керек. Үйлөрүнө бара бермөө керек, үйүндө балага жуктурмоо керек. Балаларга кайдан жугат бул? Жанагы ата-анасынан аурат, агайын туускандарынан. Солар барып үйүндө осындай бирге отурганда жөтөл аркылы абага тарайт да, одан балаларга жуктурат. Вот сону болдурмообуз керек эң баштысы. Иә, тагы да көрөрмөрүбүз уялы телефондон кабарлашып турат экен, сурагын тыңдайык. Алло. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы? Мен санаторлук мектеп интернатка сураныш неге аз дегенге бир мен кичине түшүнүк жумуштарын жүргүзсө, эгер адамдарга мүмкүн сол кезде балаларды атарар ме еді деген сол кичине акыл ма, не кошумча сөздөр айтайын дегенмин. Мына санаторлук мектеп интернатына дейтин балалар бармайды го, ата аналарына эгер түшүнүк жумуштарын жүргүзсө сол кезде мүмкүн барар. Иә, яғни түсіндіру жұмыстары аз дегенге келтіріп тұр ғой бұл көрерменіміз. Басқа сұрағыңыз бар ма? Иә, түсіндіру жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр ата-аналарға? Енді түсіндіру жұмыстары жұмсатқан бір түрі осы, бүгін халыққа жеткізгіміз келіп отыр. Осы интернат асыл 10-дан артық енді білім басқармасымен тығыз жұмыс жасатып, бұл жерде жаңағы балдар баратын тиісті балдар дәрігерлер бірінші бізге келеді. Біздер түсіндіру жұмыстары жүргіземіз каждый ата-ана мен каждый жаңағы балдарға. Оннан сайын олар жаңағы мектептерге барады. Мектептерде біздер уже білім басқармасы арқылы мұғалімдер арқылы ата-аналарды жинап, кеше ғана осы өзінде Мұнайлыда жиналыстары өтті, соларды түсіндіріп жатырмыз. Енді мына бүгін сіздің бағдарламаңыз арқылы халыққа жетер деп келіп отқан себептердің бірі осы. Егер бағдарламада халық түсінсе, ертең сол интернатымызға орын жетпейтін деген ойларымыз бар. Бұл енді атап айтқанда мына бала жаңағы ауырсаңдық балалардың арасында көп дедік қой. Бүткіл анализдеп қарағанда ауырсаңдық үйінде мына мектеп жасы балдарға келеді. Себебі біздер облыс бойынша мектеп жасқа дейін балдардың барлығын қамтамасыз етіп отырмыз балабақшамен. Бірақ дейін осыған дейін келген жоқ. Егер біз осы интернатты ертең ашып, соны барлық облыс бойынша бір жерде мына алдын ала жұмыс тұрсақ, осы деңгейде де төмендету тиістіміз. Енді айтатыным жаңа бірталай ата-ана жібермей жатыр ғой. Менің айтатыным осы алдын алуда ең жақсы енді талапқа сай қанды көріп отырсың, сол жерге жіберіп ертең өкінбеуіңіз керек. Ертең бала ауырып қалса неге ауырып деген, неге жібермедім деп өкінбеуіңіз тиіс. Сондықтан осы халыққа айтатынымыз осы интернатқа қолданайық бәріміз бірге. Біздің салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы сол жаңағы видеороликті дайындап шығарған. Біз сол видеороликті сол көрсетіп тұру облыстық телеарнадан, аудандарда, басқа мына өзен қаласында соларда жиі-жиі көрсетіп ата-аналарға жеткізіп, бүгін мысалға осы хабарды көп адам бәрі қарай бермейді. Сондықтан сонымен қатар сол денсаулық сақтаудың жаңағы салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы буклеттер дайындап жатыр. Осыға интернаттың несі, мақсаты, не үшін баратыны,
балаларга жана ата-аналарга доступны кылып жеткизүү үчүн ар дайым буклеттер нелер дайындап таратабыз. Энди баарлыгыбыздын максатыбыз со балдардын ауруун, ошо индет менен ауруун азайтуу бүгүнкү күндө. Азырга дейин азайып келе жатыр, бирок одан да ары карай азайтып жазылып кеткенче алдын алуу маселеси. 3 жылга дейин ауруканага жаткызылгандан мындай тым жакшы санаторияда ойноп күлүп жүрүп, билимин алып жүрүп дейсиздер го. Жаз айында эртең 3 ай каникулдун кезинде де ал санаторий жумуш жасай берет. Бул жерде жаңагы жумуш жасайт, барып жаңа химия санаторий как интернат әрі жаңа лагерь сияқтығы болып жұмыс жасайды. Ар жағында құрықтың теңіздің жағасында ғой. Арнайы жел бөлу мәселесін сұрастырып отырмыз. Сөрге теңізге бір мезгіл барып түсіріп балдарды апарып демалту мәселесіне. Сол үш ай демалыстың кезінде де бұл санаторий жұмыс істеу керек. Мүмкін осы санаторияны сол құрықта салудың да мақсаты. Бір жағы сол теңіз жағасы таза ауада салайық деп сол. Арнайы жақсы. Бұрын сол кезде пионер лагері болған ғой, ана Ерсайдың қазір тұрған жерінде. Соның есебінен жақындап келді. Иә, рахмет сіздерге осылай студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап бердіңіздер. Жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Балаларымыз ауырмасын. Құрметті көрермендер, осымен хабарымыз тәмам. Келесі эфирде жүздескенше.